Қызылша ауруының таралуы бойынша эпиджағдай қатаң бақылауда. Мемлекеттің бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес аурудың алдын алу мақсатында профилактикалық іс-шаралар жүргізілуде. Өңірдегі ахуалды мамандар баяндады. Облыста қызылша жұқтырып келгендерді қабылдайтын 312 төсек орын дайын тұр. Оның 3-тен 2-сі Ақтөбе қаласында. Бүгінде облыс бойынша қызылша жұқтырған деген күдікпен 3890 адам тіркелді. Оның ішінде Ақтөбе қаласында 2875 жағдай, Мұғалжар ауданында 467, Ырғызда 247 жағдай, Хромтау ауданында 91, Алға 65, Байғанин ауданында 63, Темір ауданында 81, Шалқар ауданында 31, Марток ауданында 29, Айтекеби ауданда 19, Ойылда 9, Хабда ауданда 9 жағдай және Қарғалы ауданда 3 жағдай тіркелді. Оның 34.7% немесе 1385-і зертханалық әдіспен дәлелденіп отыр. Айта кету керек, тіркелген қызылша ауруының 84% қызылшаға қарсы екпе алмаған балалар арасында тіркеліп отыр. Оның ішінде көбісі 1 жастан 5 жасқа дейінгі балалар болып отыр, ол 65% құрап отыр. Қазір 208 адам стационарлық ем қабылдап жатыр, оның 177-сі бала. Жансақтау бөліміне түскенде жоқ. Аурудың алдын алудың жалғыз жолы екпе салу. Қызылша, қызамық және паротитке қарсы жаппай иммундау шарасы 6 қарашадан бастап жүргізілуде. Екпені жергілікті емханалардан тегін алуға болады. Биылғы жылы 30 мың доза вакцина сатып алынып, 90 миллион теңгеден астам ақша қаражат бөлінген болатын. Қазіргі таңда бұл вакцина осы қолданып жатыр өзіміздің облыстық медициналық ұйымдар арасында. Әзірге облыстың 4874 тұрғыны ғана екпе алған. Айжан Иланқызы, Нұрбол Жауынбаев, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.